тілдің ақ сары және сұр болуы тілдегі өңез бен бактерияларды тазартудың бес әдісі тіліңізге мән бересіз бе кейде тілдің бетіне жағымсыз өңез пайда болады ол ауру белгісі болуы да қауіпсіз белгі болуы да мүмкін оны қалай анықтауға болады және тілді таза ұстаудың маңызы қандай өңездің екі түрі болады физикалық өңез ұйқы кезінде сілекей баяу бөлінеді ал бактериялар керісінше белсенді болады соның салдарынан әр адам таңертең көретін өңес түзіледі бұл қалыпты Өңес – жартылай мөлдір қабыршақ оның артынан тіл көрініп тұрады кейде ол жағымсыз иіспен қатар жүреді алайда одан қарапайым гигиена арқылы арылу оңай заманауи тіс щеткаларында тілді тазалайтын арнайы беті бар оған қоса физиологиялық өңез тамақтану кезінде өздігінен де жоғалады патологиялық өңес ақ өңез кейде ауру белгісі болуы мүмкін мысалы ол жрвидің алғашқы белгісі болуы мүмкін бұл жағдайда өңез кетіп болмайды және оның артынан тілді көре алмайсыз өңез емделгеннен кейін ғана кетеді оның түсінің қарқындылығы ауру түріне асқыну деңгейіне қарай әр түрлі болады тілдің сары болуы өт пен ұйқы безімен байланысты ауру белгісі болуы мүмкін сұр жара немесе гастрит егер инфекция ауыр болса өңез кейде көк жасыл немесе қара түсті болады мұндай жағдайда міндетті түрде дәрігерге көріну керек тілді қалай дұрыс тазалау керек тіл күтіміне арналған көптеген құралдар бар түрлі қасықтар қырғыштар щеткалар арнайы пасталар және тағы басқалары мұның барлығы тілді тиімді әрі жұмсақ тазалауға арналған десе де қарапайым тіс щеткасымен де сол нәтижеге жетуге болады қарапайым тіс щеткасының бас жағында арнайы беті бар сонымен тілді жоғардан төмен қарай жүріп өту керек содан соң аузыңызды сумен шайыңыз сонымен қатар 5 әдісі бар ең алғашқы сарымсақ сарымсақтан кейін ауыздан жағымсыз иіс мен ол бактерияларды жақсы жояды сол үшін ауыз қуысы біразға дейін таза болады бірақ аузыңыздан иіс шығатыны анық тұз тұздың ұсақ бөліктері тіл бетіндегі өлген жасушаларды және бактерияларды жоялады. ол үшін аз ғана тұзды тілге қойып үстінен саусағыңызбен жайлап уқалайсыз содан соң аузыңызды сумен шайып тастаңыз куркума лимон шырыны мен куркума қоспасын пайдалануға болады дайын пастаны тілге жағып бірнеше минуттан соң жылы сумен шайып тастаңыз Алоэ вера бұл қабынуға қарсы және жараны жазатын өсімдік Алоэ вера шырынымен ауызды шайсаңыз ол тілдегі және тіс етіндегі барлық бактерияларды жояды шөптер қоспасы жалбыз түймедақ және сәлбенің емді қасиеттері бар осы шөптерді қайнатып оған аздап тұз қосып сонымен ауызды күніне екі рет шайыңыз ал тіл тазалығына мән бересіз бе төменде жаза кетіңіздер